Құрметті оқушылар, бүгін өтетін тақырыбымыз волейбол. Доп беру және қабылдау техникаларының нұсқалары. Допты жоғарыдан тік қолмен ойынға қосу. Сабағымыздың мақсаты. Денсаулықты нығайтуға бағытталған арнайы спорттық техника қауіпсіздігін нормалары мен ережелерін түсіндіру. Жалпы волейбол ойындағы қауіпсіздік талаптары таза спорттық формасы болу, қауіпті заттар сырға, сағат, білезік, тағы сол сияқтылар болмау керек, спорттық киімнің қалтасында өзге заттар, ұялы телефон, барлығын тастау керек біз. Қауіпсіздік ережелерін еске түсіру үшін сілтеме беріліп отыр сілдерге, сол сілтеме арқылы жаттығуларды қайталап жасаңыздар. Және де ойынға кіріспес бұрын жалпы дамыту жаттығулары оларға да сілтеме беріліп отыр, соларды үй жағдайында қайталап шығыңыздар. Волейбол допты қалқып ұру. Волейбол добы команда өкілдері өздерінің алаңына түсіріп алмай, керісінше қарсылас команданың алаңына түсіріп арқылы ұпай жинау қажет. Волейбол ойында допты ойынға қосу. Сіздерге бұл жерде бірнеше суреттер беріліп отыр. Мұқият сол суреттерге назар салыңыздар. Және допты жоғарыдан екі қолмен беру техникасы. Бұнда да суреттен анық көрінеді қалай берілу керек. Және допты екі қолмен төменнен беру техникасы. Бұнда да түсінігі қасында суреті барлығы берілген. Және оқушылар кері байланыс ретінде сіздерге керемет, жақсы, орташа деген бағалар қойылады. Үй тапсырмасы ретінде осы жаттығулар сілтеме арқылы кіріп, сол жаттығуларды жасап жатқандарыңызды WhatsApp мобильді қосымшасы арқылы видео ретінде немесе фото суреті ретінде мұғалімге қайттан кері байланыс ретінде жіберерсіздер. Назарларыңызға рахмет.